Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгінгі барлықтарыңызды келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Енді бүгін бізде жаңа жылдық влог болады. Ой, достар, бүгін біз үлкен үйдеміз. Барлығымыз мынандай қылып елканы әйбаттап дайындап қойыпты. О, дастарқан. Мен киім сығам. Аха. Мына кісі менің қайын сіңлім Жанна Сәңкібай деген қыз, иә. Привет деп қойыңдар. Бұл кісілер қып қызыл дайындық жасап жатыр. Ой, бізде Аяла үйде мынандай барлығына сурет салып алып келді, короче. Міне, мынандай мынандай жүректер біраздан бере жатар. Бүгіннен жаңа жылымыз осы жақта өтетін болады, достар. Барлығыңызға сәтті жыл болсын, иә. Привет деші. Жаным, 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 бұл жігіттің бірінші жаңа жылы ғой, иә, алғашқы жаңа жылы. Жалтырағанның бәріне қарайды бұл кісі. Ой, шамалыдан кейін түрлі түрлі қызықтар салатын боламыз. Абыдай дұрыстап берілді. Қане, Аяла Берге. Бізде Қойшы, Аяко. Ой, бүгін Куруми апасы мынандай күшті Куруми не берген ғой, көйлек. Қане, Аяла, бір айналшы әйбат болып. Артқа қарай байлап берейін. Кесе байлап берейін, әдемі қылып. Байлатсай. Қане, айналшы, көйлегін көрсетші. О, мынандай әйбат Куруми көйлегі бар. Қане, тоқтай тұр. Неге асамыз табаққа? Тәтесі мынандай күшті сумка беріпті. Ау, қазір. В общем, осындай, достар, біз қазір ет асамыз қазір. Вау, достар, мынандай свеча бар екен. Мен мынаны кеше шын екен деп ойлап қалған соң. Аха. Прокат. Күшті екен, әдемі. Ой, достар, біз қазір ет асамыз. В общем, сосын видеолар болады ары қарай, иә. Батыр, ет асасың ба? А, ет асасың ба? Неге салып жатыр ғой? Ой, рахмет. Хош, бәрі тәтеңе болып кетті ма? Ә, байлайық та ана беліңді. Бір-ақ күн біздің махаббатымыз аяла екен. Суретті біреуінің ішін ашшы. Мына жақта, міне, мынандай сурет салынған. Ойбай, мынау жоқ, бұл емес. Бір күшті нәрселер бар еді. Мынау аяғында өтірік салғандар ау. Иә, Бүгіндікке- жаңа маған берген етін. Бүгіндікке көп сурет салды ғой бұл қызға. В общем, подарка дайындады әркім қолынан келетін. Жоқ, бұл емес. В общем, қолдар сапты. Міне, мынандай осындай күшті күшті домалақтар. Қарасаң, андай күшті, аха, қарай бергің келеді. В общем, сондай сондай домалақтар сап жатыр бұл кісі. Ас болсын, доча. Мына жақта ет асылып жатыр. Мынаның іші, в общем, толған подарка, достар. Былай қазір алған кезде кейінірек көрсететін боламыз. Ей, Аяла, қоя тұршы, я, қызым. Мынау Мансұрдың подаркасы. Мынау менікі. Мынау Аяланың подаркасы. В общем, балаларға беретін боламыз. Бүгін Мансұрлар жоқ енді, бәрін алмай қойса. Міне, Мансұрдың машинасы. Сақ қой енді, келгеннен береміз, иә. Олар жаңа жылда болмайтын болды. Мынандай оқтау бар еще, подарка. Бұны біраздан апарып береміз. С Новым годом! Мәшиненің кілтін жоғалтып алған ағайын болса деген болды, иә. Ешкім қалған жоқ, иә, тағы да, иә. Ал, жігіттер, жаңа жылдарыңызбен, апа! Аха, болды. Жюриға отдельно бар, отдельно үшеуіңізге. Қайран. Билеп, билеп бас айналсын, көңіліміз босайғасын. Сайран салып, сауық құрып, билеп, билеп бас айналсын. Бұл тренировка. Маған келген. Стоп, стоп, стоп. Суық күнде жаныңды жылытар кім бар? Бітті. Сақалы апам күмісте, тістері апам күріште, қызыл ала шапанын сағындым аяз атам. Міне, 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 Аяз атаның алдында тұр. Міне. Кеш, ойбай. Аяз ата келді, тамашаны көрдім. Бізге Рахмет. 94 тілек. Барлықтарыңыздың келгендеріңізге рахмет. Жаңа жыл құтты болсын. Әрқайсыларыңыздың үйлеріңізде тек қуаныш, шаттық бола берсін. Келе жатқан 2026 жыл тек қуаныш, жақсылық әкелсін. Ауылға арнайы дайындаған іс шарасы осымен тәмам. Алла қаласа, бір 15-20 минуттық антракт, одан кейін үйлеріңізге аман есен жетіп алыңыздар. Баршаларыңызды келіп жеткен жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймыз. Ал ортада би, құрметті ауылдастар. Ал, Бірінші рет тақпақ айтты көшеде. Мынандай ыдыс шығыпты, төрт кесе. Ойнап кейін ойнап. Батыр ұқсайды осы кісілерге. Аумайды. Емес, аумайды. Копия. Көкеміздің копиясы. Менен аумайды ғой. Светі деген минут. Мама сәл пәл сол жаққа қарай былай тартып тұрамын. Көкеге қарай тартып тұрамын. Ай, сізге ұқсамайды ау. Мұрнына дейін келіп тұр. Басының формасы бәрі ұқсайды ғой. Құтты болсын. Тесілмейді, тесілмейді. Фу! Ал мына жаққа қарай ұстаңыздаршы, столға. Столға. Бітті. Батыр. Ал, құтты болсын, ал. Қошаған жаңа жыл құтты болсын. Ал, жаным. Құтты болсын, ал. Кемпір жаңа жыл. Жаным ау, алғашқы жаңа жыл. Қызым, жаңа жылыңмен. Болды, бітті ғой, бітті, бітті. Фу! Ал, давайте. Басымыз аман, деніміз сау болып, мына жылдан жылға өсіп, жаңа жылда бас қоса берейік. Жаңа жылға жете берейік. Аманшылық болсын, әрдайым жақсылығымен келсін жаңа. Жаным ау. Маманың несі өшпейді? Өшпейді ғой, мен оригинал ғой. Оригинал ғой, көрдің ба? Сендердікі қытай ғой. Ойнайтынбыз, осы жылы именно ойнап жатыр, ерекше болып, өз андай әрпімізден басталатын. Мысалы, менікі Жанна, Ж-дан басталатын нәрсе беремін. Ал, ассалаумағалейкум, жаңа жыл құтты болсын. Менің атым Батырбек. Мен мынау не? Банан бұдан келеді. Қосымша білезігі бар ғой. Ал енді менің атым Рыскүл. Рексона. О, рахмет. Болса қайта береміз ау. Ал, ал, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. 26 құт береке, шаттық, тек қуаныш алып келсін. Менің есімім Шатырбек. Мен шампунь бар. Кеше мына жақтан шыдан келетін нәрселер айтпай ақ қояйын ары қарай. Жанар, мен жүзім әкелдім. Содан жұмыртқа әкелдім. Екі жұмыртқа. Ал, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Менің атым Олжас, одан келеді, мен кешегі оқ әкелдім. Сосын Орео. Әлі бар ма? Иә. Орбит. Сосын Гуччидің орамалы. Ал, Ол аша бер, аша бер. Перизат, пакет, подарочный пакет және де подаркасымен. Супер. Менің есімім Алтынай. Менде Альпен Гольд, сосын аяққа жағатын крем, сосын ақ скраб. Ойде. Әкелген зат. Ей, прикол болсын деп алдым мен. Атың? Атым Жанна. Жүгері алдым. Потом жвачка. Ал біздікі. Алтошка. Саған саған. А, браслет. Мынаны суға салса. Көке, қандай подарок бересің деші? Нет, ал я. Ал, ал, кет. Ай, Аяла бақты. Жоқ, жоқ, басында. Күшті ма, Аяла? Ұнады ма бәрі? Ал. Аяко. А, общий бүйтіп. Хоп! Хоп! Хоп, Бола берсін. Болды. бітті. Негізі жинап қой. Ең соңында барлықтарыңыз бірге бүйтіп істеу керек едіңіздер. Болды. Не, нормально. Осылай, в общем, тренд түсірдік. Жаңа жыл құтты болсын. Құтты болсын. Ал, достар, осымен біз жаңа жылды қарсы алдық. Барлықтарыңызға жаңа жылда сәтті жыл болсын, табысты жыл болсын. Жақсы жақсы жаңалықтармен келсін, иә. Бәріміз осындай сыйлықта болып жатырмыз. Ал барлықтарыңызға құтты болсын тағы да. Достар, бізге жазылуды ұмытпаңыздар, иә. Тіркеліп кетіңіздер. Тіркеліп кетіңіздер және де лайк басыңыздар және де біздің видеоларымызды достарыңызға таратуды, көруді ұмытпаңыздар. Ал пока.